Баршаларыңызға ассалаумағалейкум. Бұрынғы сенгіш халықтың көзі ашыла бастағандай, басты себептің бірі әлеуметтік желінің тез әрі жылдам ақпарат тізбелеуінде. Соңғы күндер билік пен оппозиция арасында үлкен дау туды. Тіркелмеген Дем партия жетекшісі Жанболат Мамай Алматының бұрынғы әкімі, бүгінде Нұр Отанның бірінші хатшысы болып отырған Бауыржан Байбекті ашық дебатқа шақырған болатын. Іле-шала биліктің қорғаушылары да үн қатып, журналист Нартай Аралбайұлына сұхбат беріп, мәжіліс депутаты Есенбаев Елнұр мырза Жанболат Мамайдың Нұр Отан төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбекке таққан айыптарына қатысты былай дейді. Жанболат Мамай Бауыржан Байбекке тағы бір видео арнап оны дебатқа шақырыпты. Қандай дебат? Адамға жала жаптың ба? Енді соттың алдында жауап бер. Соттың трибунасын дебат ретінде пайдалан, сол жерге бүкіл дәлелдеріңді жинап әкелде, айтқан сөзіңе жауап бер. Айтылған сөз атылған оқ, деді депутат мырза. Айтуынша саясаткерлер өздеріне қатысты айтылған сын пікірге, айыптауларға қоғам алдында жауап қатуы тиіс. Сонда ғана саяси мәдениетті мемлекет құра аламыз, дейді ол. Бұл прецедент. Бұған дейін Мамай Нұр Отанға қатысты талай жала жапты. Бірақ Бауыржан Байбек оған шүйліккен де жоқ, назарды аударған жоқ. Бірақ мәселе жеке басына келгенде ол өз абыройын қорғап отыр. Біз саяси мәдениетті ел құрамыз десек, әрбір сөзімізге, ісімізге жауап беруіміз керек, деді Бейсенбаев. Өз сөзін түйіндер алдында мәжіліс депутаты оппозиционер Жанболат Мамайдың өзін ашық дебатқа шақырды. Егер келіссе, екеуара ара сөз сайыс журналист Нартай Аралбайұлының YouTube каналының тікелей эфирінде өтеді екен. Естеріңізде болса, бұған дейін Жанболат Мамайдың шулы видеоролигіне қатысты Бауыржан Байбектің өзі жауап қатып, қоғам белсендісін сотқа беретінін ресми мәлімдеп еді. Назарбаевтың сөзін бойтұмардай таққан Бауыржан өзіне жала жапқандарды аямайтындығын айтты. Бүгінгі билік пен оппозиция арасында соғыс оты тұтанған секілді. Бауыржан Байбек оңай адам емес. Елді тіреп отырған Нұр Отан басшысы Назарбаевтың оң қолы. Егер шынымен халық алдында ашық дебат өткізілсе, Жанболат Мамай жеңіп шыға алады ма? Өз ойыңызды айтар пікіріңізді төмендегі комментарий бөліміне өтіп қалдырыңыз. Каналға жазылып қолдау білдіруді ұмытпаңыз.